бір келем саған қолыным ай. Күлші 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 дәй дәй басып жүрші тәтті балапанан. Күлші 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 деген келіп жүрші тәтті балапанан. Бәрекелді. Қайырлы таң. Қош келдіңіздер. Ассалаумағалейкум. Ерлан мен Баян Таңшолпан бағдарламасында қонақта. Төрлетіңіздер, жайғасыңыздар. Балапандарға арналған әндеріңіз керемет екен. Кішкене былай қарай жылысақ болады ма? Құрметті ереке Баян ханым. Балапаным атты әндеріңіз жалпы Зейн мен Назарлыға арналды ғой шамасы, иә? Әрине. Қалай олар? Үйші аман есен ба? Өсіп жатыр ма? Тәтті қылықтарымен қуантып жүрген шығар сіздерді. Барлық Аллаға шүкір, өте жақсы. Әйтеуір барынша тырысып, бағып, үлгілі атана болуға тырысып. Өзімізді тәрбиелеп жатырмыз. Жақсы сөз бар ғой, бала тәрбиесімен айланысатын кезінде балаң демес, алдымен өзіңді тәрбиелей деп. Өйткені бала әрқашан естігенін емес, тек қана көргенін ғана жасайтын сияқты көп пайызға қарағанда. Сондықтан тәртіпті атаны болып жүрміз. Енді Назар әлі мен Зейн, екеуі тете өсіп жатыр ғой. Екеуі таласып, төбелесіп қалатын жайттар жиі кездесетін шығарсыз. Сонда кезде осы тәрбиені қолға алатын Баян өзіміз шығарсыз. Ерланға қарасам, өте бала жаңа әкеге ұқсайды. Енді Инстаграм парақшаңды қарап бағдарлап отырамыз ғой. Иә, өте орынды. Шыныменен Ерлан өте жұмсақ әке. Азаймен мақтау басталды. Күнің жақсы өтеді. Жалпы енді біз балаға ұрсу дегенді мүлде қарсы болдық әрине. Бірақ та енді қарасақ, балаға сәл-сәл біреу қатаңдық танытпаса, сәл қиындау болатын секілді. Сондықтан енді амал жоқтықтан мен қолым алуға тұра келді. Сәл-сәл қатаңдықты, кішкене былай қойыңдар дейтін сөзді мен жиі айтамын. Сізден естиді? Менен жиі естиді. Бәлкім менде аналары көбірек жаңа балалардың қасында болатын болғандықтан, сол аналары ұрсады, оның балаларда көңіліне ала бермейді аса, қайтадан еркелеп, құшақтап келіп тұрады. Айта керісінше осы, ол балалар анаға жақын болады деп айтып жатады ғой, әкеден көрі. Әке ол бала тәрбиесінде кішкене қаттылау, қатаңдау болады. Жүзімізде басқаша болып жатыр. Енді біз бала күнімізде әкеден қатты қорқатынбыз. Анамызға жақын болатынбыз. Енді ол кезде барлық нәрсені әкемізбен қорқытатын еді анамыз. Әкең келе жатыр.
Әкең айтам дейді. Әкең айтам, ана тапсырмаларды орындадың ба, қандай тапсырма беріп еді, жасалды ма деген сияқты. Енді көшенің басына машинасының дауысы естілгеннен бастап тыпырлап, әйтеуір құр жүрмеу керек, бір нәрсе жасап жүру керек жаңағы. Солай өстік. Енді Назарәлі мен Зейін деген есімдер, сіздердің балаларыңыздың есімдері бір брендке айналып кеткендей. Өйткені парақшаларыңызға қарасақ, сізге ғана ереке жақында бір сыйлық жасалған екен, спорттық сөмке, иә? Сол жерде балаларыңыздың есімдері жазылған, иә, менің білуімше. Енді сондай бір ұсыныс келді. Спортзалдан жиі көреміз, бір сондай бір спорттық бір сөмке сыйласақ деп. Сіздің атыңызды жазайық деп. Енді ата-ана әрқашанда бұрындары адам өзін ойлайтын еді ғой. Қазір көбінесе балаларды ойлайсың, сондықтан ол бренд атқа менің емес, сол екі ұлымның атын жазсаңыздар деген ұсынысымды қабыл алып, сондай сөмкелер шықты. Бәрекелді, құттықтаймыз. Жақсы, енді Зейін мен Назарәліге әлі де ораламыз деп ойлаймын. Шығармашылықтарыңызда қандай жаңалықтар болып жатыр? Қандай жаңа әндер жазып жатырсыздар? Негізі енді жаңа... Біраз ойланып қалды ғой бұл сұраққа. Жаңа орындап кеткен әніміз жаңа ата айтып тұрғандай балапандарымызға арналды. Және сол әніміз өзімізге де, мысалы балалар бүгінгі ең тәтті кезеңдері ертең уақыт зымырап өтіп кетеді жылдам. Кейін ол естелік болып қалсын деп, осы балаларымызды бірге қатыстырып, осы әнге арнайы бейнебаян түсірген болатынбыз. Бұл жерде Назарәлі де, Зейін де, екеуі де бар. Бірақ әрине бейнебаян кезінде балаларға былай отыр, былай жүр деп ешнәрсе айта алмайсың. Олар өздері өмірде қандай бар, сол қалыптарында бейнебаянда қалды. Енді одан басқа әрине қазір студияда біраз жұмыстар жасалып жатыр. Себебі Зейін енді бірден енді асқаннан кейін сәл жаңа әндерге кірісіп, жаңа репертуар толықтырып жатырмыз. Осы жыл соңына қарай сіздердің көптеген әріптестеріңіз өздерінің жеке шығармашылық кештерін беріп жатыр. Сіздерде мұндай жағымды жаңалық бұйыртса қай уақытта болады? Енді қолға алып жатыр екенсіздер, біраз әндер жазылып жатыр екен. Енді бұйыртқан күні Алладан бұйырып келген кезде ғана жасаймыз деп ойлаймын, өйткені қазір қалай айтсам екен. Әзірге жоспарда жоқ дейсіз ғой? Жоспарда бар негізі, бірақтан алдын ала уәде беріп алып оны жасай алмай жатқан бірыңғайсыздау, сондықтан осы күні берейін деп жатырық деп сол жаңалықпен келіп сосын айтқан дұрыс болар деп ойлаймын. Жақсы. Жақсы, енді Ерлан, сіз өзіңіздің бір сұхбатыңызда өзімді жеңсем мен үшін сол жеңіс дейсіз, сонда өзіңді жеңу дегеніміз не? Енді адам әрқашан өзін қамшылау керек қой. Ұйқыдан кім тұрғысы келеді мынандай суықта, жата бергісі келеді. Бірақ енді азынан кешкенін төсекте жата берген де болмайды. Ең бірінші адам сол кезде өзін жеңіп тұру керек. Бәлкім спортзалға мысал үшін бір күн спортзалда өзін қатты қинайды, екінші күні адамның беті қайтып қалады. Сол кезде де өзін жеңіп адам бару керек. Болмаса жаңадан бір әндер мысал үшін басында қызығушылықпен келеді барлық адам бір затқа. Кейін оның қиын жолдарын көргеннен кейін бір беті қайтып қалуы мүмкін. Бірақ сол кезде адам өз өзін жеңу керек сол жұмыстың барлығын жасағанға. Енді былай айтқан кезде дін жағынан алып қарасақ та джихад дейді ғой, адам өз өзімен күресу деген сөз. Адам баласы әрқашан өз өзімен күресу керек. Енді біреулермен емес, ең бірінші өзіңді жеңсең сол жеңісті болады деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Енді осы тұрғыда сізге ең үлкен мотиватор не нәрсе, немесе кім дейін? Енді бұрында бір ұлы ғалам, бір ғалым, ғалымдардың, бір тұлғалардың бір сөздерін бір девиз қылып алып, солай бұрындары бойдақ кезде, жас кезде айтып жүрдік қой, маған осындай сөз мотивация береді деп. Ал енді барлық мотивация осы жанұям менің. Азымда тұрамын, олардың жаңағы пыр-пыр етіп ұйықтап жатқандарын көріп, маңдайларына сүйгеннен кейін барлық жұмыс солар үшін, барлық жұмысым солар үшін арналады. Ерлан, сіздің спортзалға жиі барып жүргеніңізді соңғы кездері байқап жүрміз. Ал Баян, сіз ше спортқа қалай? Осы кісі негізі тұрмайды. Иә, Баян, шында да екі баладан кейін әп-әдемі дене сымбатымен отырсыз. Жалпы иә, қалай тез өзіңізге келдіңіз? Енді мен бүгінгі күні өзімнің қалпыма келдім толық деп айта алмаймын. Бірақ та жаңағындай еңбек барын жеңбек демекші, мен де негізі спортзалдан шықпаймын.
енді спортпен айналысқанда да жаңағындай адамның беті қайтып қалмау үшін өзіне бір көңіліне, өзінің сезінуіне бір ыңғайлы, өзін жақсы сезін алатындай, денсаулығына пайда әкелетіндей бір спорттың түрін таңдап, сонымен айналысса, бір жағынан адамның көңіл күйіне де, екінші жағынан денсаулығына да, сымбатына да барлығына жақсы әсерін беретіні сөзсіз деп ойлаймын. Байқауымызша сіз жүзуді үйреніп жүрсіз, иә? Жүзуді үйренгім келеді, бірақ та әлі де болса сол үйрене алмай келе жатырмын, білмеймін мен. Бұны үйрене аламын ба, үйрене алмаймын ба, бірақ та суды жақсы көремін, барғанда өзімше талпынып қоямын. Білмеймін енді, бірақ біздің баянауыл кеменің қасындағы якорь болады ғой, бүйтіп тастады, сол сияқты сіз ғой, көмпен Ерлан деп көмектесіп жүреді, сондықтан қасында кеме ұқсап тартып жүреміз. Ал сізде енді спортзалдан қандай нәтиже бар? Салмақ тастадыңыз ба? Мақсат не барудағы? Мақсат балаларға үлгілі әке болу. Мақсат адам енді өзінің денсаулығына қарау, бізге денсаулық деген аманат қой, сондықтан денсаулыққа барынша қарау керек. Мысалы үшін кейбір кісілер жаңағы ішімдікпен болмаса темекімен денсаулықтарын улап жатады, сол кезде таң қаласың, енді біз ішпейміз, шекпейміз, соның өзінде әйтеуір денсаулығымызбен күресіп жатамыз, бұл кісілердің қашан уақыты болады екен деп. Бірақ енді осы эфирді пайдаланып айтып қалғым келеді, спортпен айналысқан жақсы. Салауатты өмір салтын ұстанайық дейсіз ғой. Ол сөз Маржан ханымның үйінде де жиі айтылатын сөз шығар. Әрине, әрине. Енді құрметті көрермен қауымға айта кетейікші, біз тікелей эфирдеміз. Студия меймандарына хабарласып сұрақ қоюларыңызға болады. 261-55-05 біздің байланыс телефонымыз, Алматы қаласының коды 8-727. Ал біз әңгімемізді ары қарай өрбітсек. Иә, жалпы дуэтте ғана емес, жеке ән жаздырып жатырсыздар ма? Баян өзі жеке ән жазады, Алла қаласа, гитарамен. Енді Баян көбінесе өзінің репертуарындағы әндерін, яғни барлық жерде тірідей айтады, радиоға барады, сұхбат берген кезде сол кезде гитарамен орындап кетеді. Бірақ радиодағы жаңағы жұмыс жасайтын кісілер айтады, осы үнтаспаны бізге қалдырып кетсеңіз, бұл әлі үнтаспасы жоқ, бұл тек қана тірідей жүрген жерде айтылып жүрген ән деп. Сондықтан сол бақытта тағы да біраз әндер жазу керек болып жатыр, бірақ оған дейін Баянның гитарамен айтылған бір жеке бір тәспасы шыққан болатын, алғашында екеміз жұмыс жасап бастаған кезімізде. Енді тағы да бір әндері жиналып қалды, соны Алла қаласа шығарамыз. Баянның өз жанынан шығарған әндер ме бұл, Баян ханым? Иә, иә. Сіздің әндеріңіз, иә? Иә, иә. Ал Ереке, сіз сазгер ретінде ән шығарып жатырсыз ба? Ән шығарып жатырмын, бағанағы естіген Балапаным деген ән, сол авторлық ән. Жалпы біздің дуэтпен орындап жүрген әндеріміздің барлығын жазатын автор Ерлан Орынбасаров. Енді ұсыныс тастап, жаңағы WhatsApp-қа өздерінің жаңағы сазгерлік қырларын танытқысы келіп бір әндер жіберіп жатады. Бірақ енді білмеймін, Баян да сазгер болғаннан кейін ба, мен де ән шығаратын болғаннан кейін ба, біздің репертуарымызға сырт жақтан көп әндер енбей қалып жатады. Енді әр адам өзіне шағанды іздейді, ол өзіне мінезіне, былай айтқанда үйлесім табатын дауысыңмен, тембріңмен. Сондықтан бізге бір үйлесімділік табатын бір әндерді жиі ести қоймаймыз, сондықтан көбінесе өзіміз шығарған әнді айтатын шығармыз деп ойлаймын. Біздің дуэттік әндердің барлығы одан кейін біздің өмірімізге қатысты нәрсе. Әндерді тыңдап отырсаңыздар, енді өмірімізде болған жағдайлардың барлығын әндеттік. Енді қолқа салсақ деп отырмыз, өздеріңізге бір әннен үзінді, бір шумақ, бір қайырма қосылып айтасыздар ма, әлде жеке жеке ме, өздеріңіз ақылдасып шешіп жіберіңіздер осы жерде. Қап, осы жерде гитараның болмай тұрғанда, иә, десек те. Қап дейміз, бірақ гитара жоқ деп. Қандай ән? Баян айт. Негіз анандай да, енді бір таңертең ән айту қиын дейді әншілердің көпшілігі. Олай емес, мысалы сіз шаштарыңызға барып бір өтпейтін қайшымен, болмаса қайшысыз шашымды алып бер деген бір түрлі, де сол сияқты Баянға да гитарасыз ән айт деген бір ыңғайсыздау болып тұр, бірақ сонда да көрсін, иә. Барлық қазақтың, мен ойлаймын, біздің көрермендер бірге қосылып айтатын шығар, себебі бұл халық әні. Айналайын ақ жүзің,
Айдан аппақ сендей жардау, ер жігіт қайдан таппақ дедім аяу. Көрген адам қасыңнан, кет алмайда ұмыз үстінде, жүргендей тайған ақтап дедім аяу. Алмағаштың гүліндей ай, текеметтің түріндей ай. Өтіп дәурен бара жатыр, сізбен бізге діліндей ай. Ай, бәрекелді, бәрекелді, бәрекелді. Осындай әуезді әндеріңіз үшін студияға келіп, әдемі әңгіме өткендеріңіз үшін сіздерге алғысымызды білдіреміз. Шығармашылық табыс тілейміз. Аман болыңыздар. Сізге де көп-көп рахмет. Осылай студияға шақырып, халықпен біздің арамызда алтын көпір болып, осылай бір сұхбаттасып отқанымыз өте қуаныштымыз. Творчестволық табыс тілейміз. Сіпті бағдарлама болсын. Рахмет, сіздерге де шығармашылық табыстар тілейміз. Әдемі әуезді әндеріңізді шырқай беріңіздер. Қадірлі көрермендер, бүгін студияда әдемі жұп, әнші жұп, Баян Нұрмышева мен Ерлан Орынбасаров. Қазір енді сөз тізгінін астаналық әріптестерімізге берейік. Астана әріптестер, кезек сіздерде. Рахмет, Берік Маржан, шығармашылық табыс тілейміз. Алматыдағы әріптестерімізге алғыс айтып, қымбат телекөрермендер, біз Астанадан бағдарлама жалғастырамыз. Және дәл қазір көрермендерімізге арнап әсем ән жолдағымыз келіп отыр. Баян, әсем ән тарту етсе көрермендерге. Әрине, міндетті түрде. Қадірлі көрермен, сіздердің көңіл күйлеріңіз көтеріңкі болу үшін бүгінгі күндеріңіз сәттілік пен берекеге толы болсын деген үмітпен, ниетпен келесі әнді сіздерге тарту етеміз, қабыл алыңыздар.